Саламатсыздар ма? Менің атым Алия. Мен өзім массажистка болып істеймін. Маған массажист болып істеп жүргенде бір пациент келді да, қатты жөтеліп тұр екен. Содан мен бір-ақ күн жақтымдағы пленка мен жабыстырып и не қылып бердім. Содан кейін ертесінде келді, жөтеліп басылып қалған. Өзім келгенде жөтеліп жүрді, ауыр аяқ болды. Содан мен оны да мазать етіп, арқасына и кеудесіне мазать еттімдағы пищевой пленкамен орап, сөйтіп бердім. Таңертеңде қарасам, оныкі вообще жөтелген жоқ. Содан кейін әлі мен оның жөтелгенін естіген жоқпын, жақсы. Неше айлық ек қалады? 12 апталық. Жақсы. 3 ай. Көп адамдар өйткені сұрайды ғой, ек қабат әйелдерге бола ма деп. Сондай результат. Үлкен рахмет сізге бөліскеніңіз